Kazak tili taza türkü sipatını saktap kalgan til. Ras, munda da birin-saran jat sözlerin engeni baykaladı. Bırak ol sözler kazak tilinin ündestik zanına bağınıp, birin-gay halık tilinin koruna kosılgan. Kazak tilinin osu tazalığı men tabiqiyligi, sonda yak köp taralgandığı, bul tildegi murallardı menin köbirek jinap, oğan azibet nuskalarından kurastırılgan jinaqtardın tolık tomın arnauma sebep boldı. Onun üstüne kazaktın baska bağırlaslarına karagandı, sözge tapkırlığı men şişendigi de mağan əsir etti. Василий Радлов. Армысыздар, назарларыңызда тіл тану бағдарламасы. Тіл байлығы, тіл тазалығы, ұлт қасиетінің салт санасының негізгі өнеге белгісі. Сондықтан, туған тіліміздің табиғи тазалығын сақтау маңызды міндеттердің бірі. Біздің жобамыздың да көздеген мақсаты осы. Телесабақтың бүгінгі саны құрылысқа қажетті заттар тақырыбына арналмақ. Өкінішке орай бұл сала төңірегінде де мемлекеттік тілдің қолданысы көңіл-көншітерлік деңгейде емес. Қай-қайсымыз болмасақ та, ойымызды жеткізу барысында жат сөздерді жиі қолданып, тіл тазалығына мән бере бермейміз. Аудармалары бола тұра көптеген сөздер жалпыға бірдей таныс емес. Ендеше бүгінгі сабағымызда құрылысқа қатысты бірнеше сөздердің қазақ тіліндегі аудармаларымен танысайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Маған детская комнатаға абай таңдауға көмектесесіз бе? Әрине, жүріңіз. Мәселен, детская комнатаға арналған абайлардың мынандай түрлері бар. Ал мынау ше? Бұл самоклеющийся абай, өте ыңғайлы. Түсінікті. Сондай-ақ бізде фотоабайлар бар. Абайдың бұл түрі көпшілік арасында танымалдыққа ие. Маған мына абай ұнап тұр. Тамаша таңдау. Сізге қанша рулон керек? 5 рулон және де жақсы бір абайны клей бере салыңыз. Құрылысқа қажетті заттар дүкенінде мынандай көрінісін орналатыны анық. Дегенмен сөз алмасу барысында тіл тазалығы назардан тыс қалып жататыны әрине өкінішті. Мұқият құлақ салып тыңдасақ, бір жағдайдың ішінен ғана қазақ тіліне жатпайтын бірнеше жат сөздерді анықтауға болады. Ендеше іске сәт. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Маған детская комнатаға абай таңдауға көмектесесіз бе? Әрине, жүріңіз. Мәселен, детская комнатаға арналған абайлардың мынандай түрлері бар. Ал мынау ше? Бұл самоклеющийся абай, өте ыңғайлы. Түсінікті. Сондай-ақ бізде фотоабайлар бар. Абайдың бұл түрі көпшілік арасында танымалдыққа ие. Маған мынау абай ұнап тұр. Тамаша таңдау. Сізге қанша рулон керек? 5 рулон және де жақсы бір абайны клей бере салыңыз. Бұл сөздер күнделікті тұрмысымызда еркін қолданылады. Сондықтан болар, жат сөздердің аудармаларын жаттап жанталасып жатқан ешкім жоқ. Ал бұл сөздердің қазақшасын білесіздер ме? Детская комната қазақша қалай болады? Балалар бөлмесі. Абай деген сөз қазақша қалай болады? Самоклеющийся абай дейді. Осы қазақшасы қалай болады? Жалпы абай деген сөздің қазақшасы қалай болады? Жапсырма. А фотоабай? Фотоабай сурет жасалмалы сурет. Осы рулон деген сөздің қазақшасы қалай болады? Рулон? Иә. Бума? А абайны клей? А абайдың қазақшасы қалай болады? Түс қағаз? Желім ба? Ендеше жат сөздердің аудармаларымен таныс бола отырайық. Ана тілімізде таза әрі көрікті сөз құраймыз десек, тіл байлығымыздың мол болған абзал. Детская комната. Балалар бөлмесі. Абой. Түс қағаз.
Самоклеющиеся обои. Өзі жабысатын түс қағаз. Фото обои. Суретті түс қағаз. Рулон. Бума. Обойный клей. Түс қағаз желімі. Жат сөздерді жаттап алсақ, енді ойымызды таза қазақша жеткізуге тырысайық. Ал біз көрінісін дұрыс нұсқасын тамашалап, кейіпкерлеріміздің өз қателіктерін қалай түзеткендерін бақылайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Маған балалар бөлмесіне түс қағаз таңдауға көмектесесіз бе? Әрине, жүріңіз. Мәселен, балалар бөлмесіне арналған түс қағаздардың мынандай түрлері бар. Ал мынау ше? Бұл өзі жабысатын түс қағаз, өте ыңғайлы. Түсінікті. Сондай-ақ, бізде суретті түс қағаздар бар. Түс қағаздың бұл түрі көпшілік арасында танымалдыққа ие. Маған мына түс қағаз ұнап тұр. Тамаша таңдау, сізге қанша бума керек? 5 бума және де жақсы бір түс қағаз желімін бере салыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кафель таңдап жүрсіз бе? Иә, жуынатын бөлмеге кафель қарап жүрмін. Бізде Наполи және Настена кафельдердің көптеген түрлері бар. Маған декоративный узоры бар кафель керек еді. Міне, мына жерде жаңа топтамамен келген кафельдердің образецтері қойылған. Түсінікті. Сонымен қатар бізде 5 шовный кафель бар. Бүгін барлық тауарларды арзан бағамен сатып аласыз. Біздің дүкен сырлы кірпіштерге жеңілдік жариялады. Құрылысқа қажетті заттардың қазақшасымен танысуды жалғастырамыз. Кезекті көріністің кейіпкерлері де сөз арасында жат сөздер қолданып, шала қазақша пікір алмасып тұр. Әңгіме арасындағы бөтен сөздерді анықтау үшін көріністі тағы бір қайталап қарап шығайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кафель таңдап жүрсіз бе? Иә, жуынатын бөлмеге кафель қарап жүрмін. Бізде Наполи және Настена кафельдердің көптеген түрлері бар. Маған декоративный узоры бар кафель керек еді. Міне, мына жерде жаңа топтамамен келген кафельдердің образецтері қойылған. Түсінікті. Сонымен қатар бізде 5 шовный кафель бар. Бүгін барлық тауарларды арзан бағамен сатып аласыз. Біздің дүкен сырлы кірпіштерге жеңілдік жариялады. Бұл сөздер баршамызға да таныс. Тілдік қатынаста еркін қолданылатын болғандықтан бөтен сөздер сөздік қорымызда орын алып үлгерген де секілді. Ал бұл сөздердің қазақшасын қала тұрғындары біледі ме екен? Тамашалайық. Кафель деген сөзді қазақшасы қалай? Кафель? Аха. Есіппеңіз кафель деген сөзді қазақшасын? Жоқ, шыны. Шыныға қатысы ма? Осы Наполиның кафель деген қазақшасы қалай? Төселген сырлы кірпіш. Осы Настенный кафельдің қазақшасы қалай? Ол қабырға кафель, білмедім. Осы декоративный узор деген қазақшасы қалай? Білмедім. Образец. Мысалы, бесшовный кафель дейді. Тігінсіз кафель, наверное. Жат сөздердің аудармаларын сөз қоржын айдарынан біліп, жаттай аласыздар. Келесі жолы жөндеу жұмыстарын жоспарлаған кезде мемлекеттік тілдің қолданысы мен тіл тазалығында естен шығармағандарыңыз жөн. Кафель – сырлы кірпіш. Напольный – едендік. Настенный – қабырғалық. Декоративный узор – сәнді көрнек. Образец – үлгі. Бесшовный – жіксіз. Тіл тазалығына үлкен жауапкершілікпен қарау әрбір қазақстандықтың азаматтық міндеті. Бүгінгі таңда тілімізге құрмет көрсетуге еш бөгет жоқ. Ендеше тілімізді түсеп, сөзімізді ретке келтірейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сырлы кірпіш таңдап жүрсіз бе? Иә, жуынатын бөлмеге сырлы кірпіш қарап жүрмін. Бізде еден және қабырғаға арналған сырлы кірпіштердің көптеген түрлері бар. Маған сәнді көрнекі бар сырлы кірпіш керек еді. Міне, мына жерде жаңа топтамамен келген сырлы кірпіштердің үлгілері қойылған. Түсінікті. Сонымен қатар бізде жіксіз сырлы кірпіш бар. Бүгін барлық тауарларды арзан бағамен сатып аласыз. Біздің дүкен сырлы кірпіштерге жеңілдік жариялады. Thank you.
Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Пәтеріңізге жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырсыз ба? Иә, міне, строительный материал сатып алып жүрмін. Сіз ше? Мен перфоратор сатып алдым. Болға линолеум төсеп едім, енді плинтус орнату керек. Менде үйде электрический дрель бар. Керек болса, уақытша қолдануға ала тұр. Рахмет, өзіме набор инструментов сатып алғанша қолдана тұрайын. Құрылысқа қажетті заттар дүкенінде нысанамызға іліккен мына бір көріністі тамашалап, көңіліміз толмады. Кейіпкерлеріміз пікір алмасуды қазақша жүргізгенімен сөз арасында бөтен сөздер баршылық. Ендеше телесабағымызды тапжылмай тамашалап отырған көрермендерге жағдайды тағы бір қайталап ұсынамыз. Бізбен бірге бөтен сөздерді бөлектей отырыңыздар. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Пәтеріңізге жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырсыз ба? Иә, міне, строительный материал сатып алып жүрмін. Сіз ше? Мен перфоратор сатып алдым. Болға линолеум төсеп едім, енді плинтус орнату керек. Менде үйде электрический дрель бар. Керек болса, уақытша қолдануға ала тұр. Рахмет, өзіме набор инструментов сатып алғанша қолдана тұрайын. Әдеттегідей қала тұрғындарына қолқа салып көрелік. Қарағандылықтар бұл сөздердің аудармаларын еске түсіріп көрсін. Осы строительный материалды қазақша сауат болады. Строительный материал құрылысқа қажетті заттар. Перфоратор деген сөз қазақша сауат болады. Перфоратор. Қабырға тескіш құралы. Пол деген сөздің қазақша сауат болады. Еден. Плинтус. Плинтус. Қазақша сауат болады. Плинтустың ба? Есіппедіңіз? Иә, плинтусының қазақшасы. Осы электрический дрельдің қазақшасы ғой. Немесе дрель деген сөздің қазақшасы. Тескіш па? Набор инструментов дейді. Осы сөздің қазақшасы ғой. Қазақша білмедім. Дәстүрден таймай көрермендерге жат сөздердің аудармаларын ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап отырып, естеріңізге сақтап алсаңыздар артық етпес. Строительный материал. Құрылыс материалы. Перфоратор. Тескіш. Пол. Еден. Плинтус. Еден кемер. Электрическая дрель. Электрлік бұрғы. Набор инструментов. Аспаптар жиынтығы. Бәрекелді. Ендігі кезекте жоғарыда көрсетілген көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы. Пәтеріңізге жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырсыз ба? Иә, міне құрылыс материалдарын сатып алып жүрмін. Сіз ше? Мен тескіш сатып алдым. Еденге линолеум төсеген едім, енді еден кемер орнату керек. Менде үйде электр бұрғы бар. Керек болса, уақытша қолдануға ала тұр. Рахмет, өзіме аспаптар жиынтығын сатып алғанша қолдана тұрайын. Бағдарлама соңына қарай жаңа сөздер тағы бір мәрте қайталап шығайық. Есімізге сақтап, күнделікті тұрмыста кәдемізге жарата білсек, мемлекеттік тілдің дамуына өз үлесімізді қосарымыз анық. Детская комната. Балалар бөлмесі. Обои. Түс қағаз. Самоклеющийся обои. Өзі жабысатын түс қағаз. Фото обои. Суретті түс қағаз. Рулон, бума, обойный клей, түс қағаз желімі, кафель, сырлы кірпіш, напольный, едендік, настенный, қабырғалық, декоративный узор, сәнді көрнек, образец, үлгі, бесшовный, жіксіз. Строительный материал. Құрылыс материалы. Перфоратор. Тескіш. Пол. Еден. Плинтус. Еден кемер. Электрическая дрель. Электрлік бұрғы. Набор инструментов. Аспаптар жиынтығы. Тіл тазалығы ұлттық ойлау жүйеміздің логикалық тазалығын, табиғи тазалығын қалыптастырады.
Қазақ тілі талай ғасырлар бойы өзінің ерекшелігі мен көркемділігін жоғалтпай жеткен тілдердің қатарында. Ендеше ана тіліміздің өрнегін бұзбай, тазалығын сақтау біздің парызымыз. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.